Павлодарда атты полиция жасағы құрылып, бүгіннен бастап қызметке шықты. Сәйгүлікке салт мінген тәртіп сақшылар қаланың автокөлік жүре алмайтын шет аймақтары мен саяжайларды күзеді. Кавалерия взводында әзірге 15 қызметкер бар. Алдағы уақытта олардың санын 70-ке дейін жеткізу жоспарланып отыр. Атты патрульге арналып жеке атқора салынды. Жылқылардың күтіміне тазалығына полиция қызметкері жауап береді. Жалпы жаз маусымы басталысымен саяжайларда ұрлық деректері көбейген екен. Аттардың барлықтары үйретілген, полицейлер үйретілген атқа мініп аттары, әр қайсына өздерінің аттары бар. Шамамыз келгенше қылмыс болдырмауға, құқық бұзушылыққа тыйым салуға осы саяжайларда жүреміз.